Білім берудің сапасын арттыру бағытындағы елбасы жолдауындағы тапсырмаға сәйкес Мәншүк Мәметова атындағы гуманитарлық колледжінің ұстаздарының сабағы алдағы уақытта интернетте орналастырылмақ. Мемлекет басшысы 2019 жылдан 10-11 сыныптардағы жаратылыстану ғылымының жекелеген пәндерін оқытуды ағылшын тіліне көшіру керектігін баса назарға алды. Гуманитарлық колледжде физика, математика пәндерін ағылшын тілінде меңгерген мұғалімдерді оқыту 2 жыл бұрын басталып кетті. Мектеп мұғалімдерінің жалақыны олардың біліктілік деңгейіне ғана беру керек. Жалпы бәрін жалақысын көтере беру деген сөзіміз. Осылай арқылы мектеп мұғалімдерінің мәртебесі көтеріледі. Оның әлеуметтік ортадағы орны өзгереді. Мектеп мұғаліміне деген, мұғалімдік кәсіпке деген елдің көзқарасы өзгереді. Түсінігі өзгереді. Мамандықтың тартымдылығы артады. Демек нәтижесінде мектеп оқушыларының мұғалімдік мамандыққа қызығушылығы артады. Оқыту мазмұндылығының сапасы артпақ. Техникалық тұрғыдан сүйемелденбек. Енді колледждің үздігі оқытушыларының дәрістері интернетте орналастырылатын болады. Оқытудың мазмұндылығы заманауи техникалық тұрғыдан қолдау көрсету арқылы үйлесімді түрде толықтыруға тиіс делінген. Ақпараттық технологияларды цифрлық Қазақстан кешенді бағдарламасының бағыттарын өз жұмысымызда басшылыққа аламыз. Біздің базада өздеріңіз білесіздер. Робототехника және цифрлы лаборатория кабинеттері жабдықталады деп жоспарлануда. Осы бағытта біздің мұғалімдер білімдерін жетілдірді. Робототехника бойынша, цифрлы лаборатория бойынша осы бағытта. Мұнымен қоса колледж білім ленд сынды үздік сандық білім беру контенттерімен келісімге келіп тығыз жұмыс жасамақ. Бұл заманауи оқудың мақсат міндеттерін жүзеге асыруға бағытталған шаралардың алды ғана. Құдайберген Махамбетәлі, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.